Шардара ауданында ветеринарлық шаралар жоғары деңгейде атқарылып келеді. Яғни ауыл шаруашылығына бейім аймақта әрбір ауылды округке бекітілген малдаргерлері. Ірі қаралардан қан сынамаларын алып, аусыл, сібір жарасы тағы да басқа жұқпалы ауруларға қарсы вакцина егу жұмыстарын жүзеге асыруда. Сонымен қатар ұсақ және ірі қара малдарды бірдейлендіру бағытында сырғалы жүргізетін сала мамандары қаңғыбас ит, мысықтарды аулау барысында басты назарда ұстайды. Бұған қоса мамандар мал иелерінің шақыртуы бойынша ауырған малдарды емдеу, қан сынамаларын алып зертханаларға жіберу, көктем және күз айларында кенелерге қарсы залалсыздандырумен айналысады. Міне осындай кешенді іс-шаралар нәтижесінде аудан бойынша соңғы жылдары төрт түлікте кездесетін аса жұқпалы аурулар тіркелмеген. Бұл туралы Шардара ауданының ветеринарлық қызметі мекемесінің басшысы Бақытжан Мыңбатыров мәлімдеген болатын. Қазіргі таңда бізде вакцинация жүріп жатыр малдарға. Көктемдік жаңағы энзотиялық жұмыстарымыз жүргізіліп жатыр. 53904 мал бүркілді. Уағы малымыз 201422 бас тоғытылды. Қора жайлар залалсыздандырылды. Және де мына қазіргі қысмауының алдын алып жатыр. Хабарландыру беріп жатыр. Сол сияқты жұмыстар атқарылып жатыр, шаралар. Маман жеткілікті өзімізде, вакцинация полный жеткілікті қоймада сақталып тұр жаңағы. Әр ауыл пункттерінің меңгерушілеріне өшеден таратылады. Ранцевый аппараттарымыз жеткілікті. Әр ауылдан 5-6 аудан тұр. Ол жерге жаңағы үлкен КамАЗымыз, үлкен газпетри дугымыз тұр. УАЗигіміз жүктелді, жаңа дәрі тасымалдауға әр неге. Жеткілікті, жұмыс жүргізілді. Күнделік мысалы мал базармен қазір келісімшартқа отырғанбыз. Ветврачтарымыз ол жерде тұрады жаңа деген.